Биыл Орал қаласында 5 апатты үй бұзылады. Орнына инвесторлар жаңасын тұрғызады. Шағарда мұндай жұмыстар осыған дейінде атқарылған реновация бағдарламасы аясында кейінгі жылдары көп қабатты 16 үй пайдалануға берілді. Оралдағы апатты үйлердің дені қаланың тарихи орталығында орын тепкен. Мысалы, Ғұмар Қараш көшесіндегі мына үйлерде әлі де адамдар тұрып жатыр. Әрине, мұндай ескі үйлерді ешкімнің сатып алғысы жоқ. Ал жаңа үйге көшуге шамамыз жетпейді деген тұрғындар жергілікті биліктен көмек сұрайды. Бұл үйлер әбден ескірген, сондықтан оны сүріп тастағаннан басқа жол жоқ, қабырғалары қақырап тұр. Әжетхананың өзі сыртта орналасқан, осы үйде 10 жылдан астам уақыт тұрып жатырмыз. Облыс орталығында осында 50 шақты үй бар. 2015 жылдан бастап оларды бұзып тастап, орнына жаңа үйлер салу жұмыстары жүріп жатыр. Реновация бағдарламасы шеңберінде ескі үйдің иесіне дәл сондай көлемде жаңа баспана беріледі. На сегодняшний день нашей компании снесли. Бүгінге дейін біздің компания 16 пәтерлік 9 екі қабатты үйді бұзып, орнына жаңасын тұрғызды. Тұрғындарға жаңа пәтерлер берілді. Мемлекет өз тарапынан инженерлік желілер жүргізіп береді. Жер теліміне қатысты да солай. Өткен 8 жылда апатты деп танылған 32 үй сүрілді. Оның орнына жаңадан көп қабатты 16 үй салынды. Мамандардың айтуынша, тұрғын үй қорын жаңғыртуға арналған бағдарлама 2029 жылға дейін жалғасады. Мемлекет жер телімін рәсімдеу және инженерлік желілер тарту жұмыстарына қолдау білдіреді. 7 үйдің құрылысы қазіргі таңда жүргізілуде. Осы 2024-2025 жылдар құрылыстары толығымен аяқталатын болады. Бағдарлама жалпы тұрғындардың 100% келісімі негізінде, сондай-ақ қала әкімдігі, құрылыс салушы инвестор компания үшеуінің меморандум жасауы негізінде жүргізіледі. Реновация бағдарламасының нәтижесінде бүгінге дейін 263 отбасы жаңа баспанаға ие болған. Бұл көрсеткіш болашақта өсе түспек. Биыл қалада әбден ескірген тағы 5 үй бұзылып, орнына жаңасы бой көтермек. Елдос Кәкенов, Альбина Құмарғалиева, Ербол Мендіғалиев, 24 кезет, Орал.